қазақ билігінің үрейі серікжан блашқа нобель сыйлығының берілуі желдің өпеткенінен де көлеңкесінен де қорқып отырған қазақ билігі соңғы күндері халықтың өзіндік жеке көзқарастарының оянуы мен ашық талап тілектері оларға үлкен әрі тың үрей тудырып отыр бұл үрей бұған дейінгі өзге үрейлерден өзгешелеу ашынған қазақтың толассыз наразылықтары онсызда өз халқынан мүлдем алысқа ажырап қалған қазақ билігін барған сайын қазаққа жау қылып барады қазаққа жақындайын қалын білейін деген билік өкілдерін көрмедік ереуілдерден есі шығып отырған билікті арыстағы апат есеңгіретіп тастаса енді міне нобель деген бәле шықты әміршіл бұйрықшыл жүйе өздерінің қателігі үшін әлемдік қауымдастық алдында масқара болғалы отыр қазақ билігінің тот басқан ескі роботтарының ішінен өгізді де өлтірмей арбаны да сындырмай бұл нобель дағдарысынан аман алып шығатын бір пысыққай шыға қояр ма әй қайдам бірін бірі аңдыған кландар бір бірінің адымын аштырмай отыруы мүмкін қазақтың намысын қорғаймын деп қазақ билігінің кәріне ілігіп наурыздан бері үй отырған серікжан блашұлын халық қалқаралық нобель бейбітшілік сыйлығына ұсынып жатыр бұл ту баста ғалым жазушы журналист профессор Қоған белсендісі қуандық шамахай жағынан серікжанның кезекті бір сот отырысы кезінде ортаға қойылған еді Леш ала осы мақсатты қолға алған жұрттың астана іргесінде бір күннің ішінде мыңдаған адам қол қойған ірі жиналысы өтіп үлгерді астанадағы аты шулы жиналыстың дүмпуі алыстағы америкаға жеті үлгірді. америка конгресіне тіке қарасты еркін Европа және азат азия радио блогы бұл хабарды таратып үлгірді. Бат сақпараты бұл хабарды іліп ала жөнелгенде дат газеті замана газетіде қазақ тілді оқырманға дабыл қағы үлгерді ютуб пен фейсбук арыс құсап өртенді де кетті арыстағы жарылысты әртіс мен тілік сендеулі қызыл молдалары арқылы алдаусыратып өшірмек болған билік жарылғыш мен аты шыққан нобельдің серікжанмен қосылған жарылысын қалай өшірерін білмей дал болып отыр серікжан мәселесінде қазақ билігі дәл қазір басық атып, миы ашып әңк-тәңкі болып отыр серікжан тәңкісі билікті тәңкі етті биліктің алдында екі түрлі таңдау тұр серікжанды соттау алпауыт батыспен ұстау жау болу деген сөз оған биліктің бір жері шыдамайды батыс жүйесі қазақтың ұрдап жырдап шетел асырған миллиардтарын бұғаттап ақ үрейін ұшырып отыр серікжанды бостандыққа жіберсе қытайдан қылқытқан юаньдарды қайта қысуға мәжбір болады ол да билікке намайды. серікжан ісінде жұтып алған қытай юаньдарын кері құспайтын һәм батыстың қақарына ұшырамайтын үшінші бір жол бар ма міне ғаптың зоры мен шоңы осы арада математикадағы ықтилималдық теориясы бойынша есептегенде дәл осы сәтте серікжан былайшұлына нобель сыйлығының берілуі мен берілмеуінің ықтималдылығы елуде елу бұл бейне теңгені лақтырғанда оң бетімен түсу мүмкіндігімен сол бетімен түсу мүмкіндігінің бірдей елуде елу болатыны сықылды әңгіме ал зәуде қалам қазақ билігі серікжанды соттай жатса оның өзінде де серікжанға қазіргі тағылып отырған айып бойынша ашалап айтсақ қазақстанның қылмыстық істер кодексінің жүз жетпіс төртінші бабының екінші тармағы бойынша соттаса онда қазақ билігі серікжанның халықаралық нобел бейбітшілік сыйлығын алуына көмектескен болады ондай жағдайда нобельдің берілу мүмкіндігі жүз пайызға жетеді нобель бейбітшілік сыйлығын осла қаласындағы нобель комитеті береді бұған дейін қытай билігі түрмеге жапқан құқық қорғаушы люсябо осы мәртебеге ие болды серікжан да осы люсябо секілді нобель алуы бек мүмкін ең бастысы әлем қауымдастығы нобель сыйлығын алғанға дейін людің кім екенін білгенде жоқ людің атағы нобель алған соң ғана шарықтады ал серікжанның атағы бұған дейін әлемдік қауымдастық алдында аспандап үлгергенін ескерсек нобель серікжанға еш күмәнсіз бұйырып тұр деуге толық негіз бар серікжан атақты емес оның айналысқан ісі атақты күллі адам баласы көз тігіп отырған қытайдағы концлагер мәселесі тура осы секең бастаған атажұрт еріктілері ұйымының жан кестіде жапалы істерінің нәтижесінде айдай әлемге пәш болды американың мемлекеттік істер хатшысы майк помпео сәуірдің 26 алтыншы күні қазақстан республикасының ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы кәрім мәсімовті вашингтонға шақырды бұл туралы ақыштың ресми баспас өзінің өзі хабарламаса біз бұл кездесудің болғанын білмей қалар едік майктың мұртыңды көрейінші деп немесе кавап беруге шақырмағаны белгілі билік жақты жағалағыш ұзын құлақтардың айтуынша үш бұл кездесудегі басты әңгіме секең туралы болыпты мұның барлығы он шақты халықаралық ірі үйім серікжанды шартсыз түрде босатуды талап етіп қазақстан республикасы билігіне ашық хат жазып жатқан кезге тура келді серікжан тұтқындала сала тұтас батыстың қабырғалы белді басылымдары жарыса жазып кетіп еді танушы әзімбай ғали айтпақшы серікжан өз миссиясын орындап қойды әзімбайдың серікжанға берер бағасы өте зор серікжанды билік соттаса батыстың санкциясына ілінеді дейді әзекең қазақтың саяси салатын көтерген үш үлкен оқиға болды дейді әзімбайғали бірі желтоқсан көтерілісі екіншісі Сержан біләштің құқық қорғау қаракеттері үшіншісі 2019 жылғы сайлау әзімбай анау ана мынау адам емес аузы дуалы саясаткер әзекеңнің қызыл империяның қабырғасын қақыратта сөккен желтоқсан көтерілісіне қытайдың қызыл империясын әлемдік қауымдастық алдында тізе бүктірген серікжан біләштің ісін теңестіре сөйлеудің мәні мен мағынасы зор қалай болмасын серікжанды соттау мен соттамаудың қақ ортасынан жол таппақ болған қазақ белігі дәл осы күндері не істерін білмей дағдарып отыр дәл қазіргі процесс билік Сергжанның арасындағы шахмат ойыны тәріздес биліктің серікжаннан тағы бір қорқатын түсі оның халықты артынан ерте алатындыға билік үшін серікжаннан құтылудың ең ұтымды жолы серікжанды шетел асыру ал қазақстанда қалса оның қолдаушылары көп сатылмайтын әртіс болмайтын саяси жөзекше тіптен болмайтын секең биліктің тағы бір қорқынышы болып отыр секеңді шетел асуға көндіре алама? өзі сүйген қазағынан алыстап шетел асып кетуге серікжанның келсе қоймасы анық демек билік алдында төрт түрлі таңдау бар бірінші серікжанды соттау қытаймен ауыз жаласып батыспен жауласу санкцияға іліну миллиардарды бұғаттау екінші серікжанды шартсыз түрде босату секең бұған келіседі үшінші серікжанды шетел асыру Сергжан бұған келіспейді төртінші серікжанның қытайдағы қазақ мәселесінің көтеруіне тиім сала отырып шартты түрде босату секең бұған бұғанда келіспейді жә сөз осымен тамам tamam. қазақ белгіні жаным ашып отыр көтере алмайтын шоқпармен жалғаспауы керек еді авторы шарпқан қайсар